Allah Tağala özünün köptegen əmirlerinde kulları tap bolatın jağdayatlar men özürlerine baylanıstı, olardan kıyındık, ıngaysızlıktarda alıp tastap, olarga jeñildik jasadı. Solardın qatarında oraza da var. Allah Tağala oraza kezinde kündüz umutşaqtık pen tamaq jep koygan adamdan kıyındık, ıngaysızlıktı alıp tastadı. Әрі Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям кім ораза ұстап жатып, ұмытшақтық пен тамақ жеп қойған болса, оразасын әрі қарай жалғастырып толықтырсын. Өйткені оны Аллах тамақтандырды, әрі ризықтандырды деп айтты. Сондай-ақ, ораза ұстауға шамасы жетпейтін, жазылмайтын ауруы бар адам да, немесе жасы кәрі, немесе сол сияқты басқа да себептермен ораза ұстау қиынға соғатын кісі де ораза ұстамай, бірақ әрбір ораза күннің орнына бір кедейді тамақтандыруына болады. Ал етек кірі, немесе босанғаннан кейінгі қаны келіп жатқан әйелге тіпті ораза ұстау тыйым салынады. Сол сияқты Аллах Тағала жүкті, немесе бала емізіп жүрген әйелге де, егер оның ораза ұстауы өзіне немесе баласына зиян тигізуі мүмкін деп қорықса, оған және баласына деген мейіріммен бұндай әйелге ораза ұстамауға рұқсат етті. Тура сол сияқты намазын қысқартып оқитын сапарға шыққан жолаушыға да сапары кезінде ораза ұстамауға рұқсат етіледі. Әрі олардың барлығына өздерінің қалдырып қойған ораза күндерін Рамазаннан кейін өтеу міндетті болады. Ал жазылып кететін науқас пен науқастанған адамға қатысты үш жағдай бар. Біріншісі, егер науқасы оған ораза ұстауына ешқандай қиындық және зиян тигізбесе, немесе ұстаған оразасы оған ешқандай зиян немесе қиындық туғызбаса, онда оған ораза ұстау міндетті болады. Екінші, егер ораза ұстау оған қиындық туғызса, бірақ зиян тигізбесе, онда оған ораза ұстау құпталмайтын мәкрух амал болады. Ал егер ораза ұстау оған зиян тигізетін болса, онда оған ораза ұстау харам болады. Яғни, тыйым салынады.